Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының үшінші бағыты аясында биыл оңтүстік Қазақстан облысынан Аягөз ауданына 10 отбасы шақырылған. Бүгінде олардың жартысы қоныс аударып, тұрақты жұмыспен қамтылған. Мемлекеттік бағдарламаның отандастарымыздың тағдырына қалай ықпал еткендігі жайлы келесі бейнематериалымызда. Асқар Әмірханов 2012 жылы медициналық университетті бітіріп, 6 жыл Үштөбе қаласындағы ауруханада хирург болып еңбек етеді. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы туралы естіген жас дәрігер отбасымен Аягөз ауданына қоныс аударуды ұйғарады. Осындай переселение программа бар екенін естіп, неге райсабызға барып, сол жерден документтерін айтып, қаржылай ақша беріп, сол ақшамен үй алдық. Көмек көп көрін бізге жас мамандарға. Хамракул Халметовта осы бағдарлама бойынша Аягөзге Түркістан облысынан көшіп келген. 2 жыл бұрын колледж бітірген жас маман көрінген кәсіптің басын бір шалған. Оған мұнда мамандығы бойынша жұмыс қана емес, жайлы баспана мен көтерме ақы ұсынады. Сондықтан Хамракул еш ойланбастан жылы өңірден аязды өлкеге көшуге бел буады. Құжаттарымды барлығын рәсімдеді. Бүгінгі таңда пропискаға және де жатақханаға орналастым. Жәрдемақы ақша бөлінеді, бүгін таңда аламын. 2017-2021 жылдарға арналған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының үшінші бағыты аясында биыл оңтүстік Қазақстан облысынан Аягөз ауданына 10 отбасы шақырылған. Олардың жартысы қоныс аударып, орналасып, түрлі салада еңбек етіп жүр. Қалғандары жаңа жыл қарсаңында көшіп келмек. Бұл мақсатқа бюджеттен 3 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қызметке орналасу жөнінде олардан жаңағыдай ешқандай да проблема жоқ. Сондықтан да барлығы жаңағыдай қамтылып отыр. Аягөз ауданының әкімі өзі бастап осы оңтүстіктен көшіп келген адамдарға жаңа қамқорлық жасау, оларға қарау тапсырмаларын берген. Биыл Аягөз ауданы мемлекеттік бағдарламалар бойынша межеленген жоспарды толығымен орындады. Алдағы жылы қоныс аударушылардың санын арттыру көзделген. 2019 жылы ауданға 14 отбасы көшіп келуді жоспарлап отыр. Арыс Құмадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.